Балаңыздың кітап оқығысы келмейді. Сіз үшін таныш жағдай ма? Сәлем, құрметті достар, сіздермен Әсем Нұр. Бүгін сіздерге баланың кітап оқуға деген қызығушылығын арттыруға арналған 5 тәсілді ұсынатын боламын. Менімен бірге болыңыздар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Егер видео сізге пайдалы болса, достарыңызбен де бөлісе отырыңыз. Баланың қызығушылығын арттыруға арналған бірінші тәсіл кітап оқу ойыны. Балаңызбен бірге телестудия немесе радиостудия жасаңыз. Балаңыздың қолына микрофон ұстатып, ертегілер еліне саяхат бағдарламасының жүргізушісі ретінде хабарлаңыз. Бала өз миссиясын орындасын. Балаңызға кітап оқып берші, басым ауырып тұр деп өтініш білдіріңіз. Бала кітап оқып болған соң, сенің арқаңда басым жазылды, үлкен рахмет деп айтыңыз. Екінші тәсіл бұл кассель әдісі. Бір әңгіме оқыңыз және балаңызға келесі жолы ол әңгімені аяғына дейін оқып беруге уәде беріңіз. Әдетте баланың шыдамы таусылып әңгімені аяғына дейін өзі оқиды. Балаңызбен бірге кітап жазыңыз. Бұл Сесил Лупанның әдісі. Бала өзі туралы кітап оқығысы келетіні айдан анық. Сондықтан белгілі бір оқиға желісін ойлап тауып, баланың фотосуреттерін алып, бірге кітап жазыңыз. Бұл арқылы баланың кітап оқуға деген құлшынысы артары сөзсіз. Төртінші тәсіл искра даун әдісі. Балаңызға сүйікті кейіпкерінің атынан хат жазыңыз. Бұл схема арқылы хат жазу, қуаныш сыйлау, сыйлық сыйлау әдісі арқылы баланың кітап оқу арқылы өзіне қуаныш сыйлайтынын түсінуі қажет. Бесінші тәсіл өзіңіз де кітап оқыңыз. Ұйықтар алдында балаңызға 10 минут кітап оқып беріңіз. Осы арқылы баланың кітап оқуға деген құлшынысы артары сөзсіз. Сіздермен болған Әсем Нұр. Міндетті түрде каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Егер видео сізге пайдалы болса, достарыңызбен де бөлісе отырыңыз.